Жемқорлық фактілері туралы хабарлаған үшін еліміздің 107 тұрғыны ақшалай сыйлық алды. Белсенді азаматтарды мадақтауға биыл бас аяғы 14 миллион теңге жұмсалды. Бұл туралы Астанада өткен халықаралық конференцияда айтылды. Шараға Латвия, Финляндия, Канада және бірқатар халықаралық ұйымдардың өкілдері қатысып, әрқайсысы өз елінде қолданылған жемқорлықпен күресу әдісімен бөлісті. Бүгінде Қазақстанда елбасының 100 нақты қадамы аясында жемқорлыққа қарсы саясат түбегейлі өзгерді дейді. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаров. Енді ол шетелдік тәжірибеге негізделіп, жемқорлықтың алдын алуға бағытталған. Ол үшін әкімшілік кедергілер алынып, рұқсат беру тәртібі жеңілдетілді. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев биылғы жылдың 1 қаңтарынан 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру бойынша ұлт жоспарын орындаудың практикалық кезеңі басталғанын халыққа жария етті. Бұл аса маңызды құжатта кәсіби мемлекеттік аппарат құру, заңның үстемдігін қамтамасыз ету, индустрияландыру және экономикалық өсім, бір тектілік пен бірлік, есеп беретін мемлекетті қалыптастыру сияқты бағыттар белгіленді.